بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الفقه الميسر كتاب نقدر على جاغس ترامس تخرط باب الدامس بس. الأشياء التي لا ينتقد بها الأدو داريت بزلمايتن داريت بزبايتن نرسلر. الأمور الآتية تشابه نواقض الأدو ولكنها لا تنقض الأدو. Дәретті бұзатын нәрселерге ұқсайтын істер. Бұл келесі істер дәретті бұзуға ұқсайтын істер. Бірақ та дәретті бұзбайды. Біріншісі, иза зухара ад-даму валам йатаджаваз ан макани. Біріншісі, егер де қан көрініп, бірақ орнынан аспаса. Яғни қан көрінеді, бірақ орнынан аспайды сол шыққан жерінен. Мысалы, бір адамның бойында жара бар дейік, мынандай домалақ. Бір үлкен жара бар дейік. Сол жараның ортасы тілінсе, содан шыққан қан сол жараның айналасынан шықпайтын болса, онда ол дәрет бұзбайды. Сол сияқты, мысалы, көздің ішіне алдында мысалы келтірдік қой, көздің ішіне мысалы бір жарақат пайда болса, сол көздің ішінде шыққан қан көздің сыртынан ағып шықпайтын болса, онда ол дәретті бұзбайды. Енді мұрынның ішінде де солай. Мұрынның ішінде қанаған қан, мысалы, сыртқа ағып шықпаса, ол да дәретті бұзбайды. Екіншісі, иза сақата лахмун минал бадани, егер де денеден бір ет түсетін болса, денеден бір ет бөлшегі бөлініп түсетін болса, валакин лам ясил минху дам, және де сол ет бөлініп шыққаннан кейін сол денеден қан ақпайтын болса. Сондай кезде кәл айрқыл мәдәни әллезі юқалу ләху біл ұрдия нәру. Мысалы, айрқыл мәдәни дейді. Айрқыл мәдәни дегенде енді қазір тілмен аударғанда қалай айтсақ болады, эксудат деп атады. Немесе қазіргі безеуді айтсақ болады. Енді орду тілінде жалпы нәру деп айтады екен оны. Енді бізде безгек деп айтсақ та қателеспейміз. Шал, өйткені безгек деп мағына берген Шарх Фатхул Қадир кітабында солай береді. Яғни Бидаятул Мубтади кітабына шарх жазған Әл-Хидаяға Шарх Фатхул Қадирда солай келеді. Бірінші том, 200 бірінші томда 127-ші бетте осылай келтіреді екен тахарат кітабында. Ол жерде аль-айрқул мәдәни басратун тазхару фи сатхил джилди танфаджиру ан айрқин яхруджу фашайан шайан фашайан. Яғни мағынасы айрқул мәдәниді былай деп анықтама береді. Ол адамның денесінен бөлініп шығады. Немесе адам денесінен көрінетін және де адам денесінен құрт тәріздес болып бөлініп шығатын безеу дейді. Ол жайлап-жайлап шығады дейді. Бұл қазіргі безеуде дәл сондай. Құрт тәріздес болып шығады. Бірақ бұл дәретті бұзбайды дейді. Не осы кітабымызда сол безеу дәретті бұзбайды деп тұр. Үшіншісі, иза харажат дудатун мин джурхин ау мин узунин. Егер де құрт жараның ішінен немесе құлақтың ішінен шығатын болса, дәретті бұзбайды. Ва иза қаа, валакин лам якунил қайу мил альфами. Егер адам баласы құсатын болса, және де алайда бірақ құсығы ауыз толтырмайтын болса, онда дәретті бұзбайды. Біз ауыз толтырмау дегенді қалай өлшейтіндігін айтқанбыз алдыңғы дәрісте, білесіздер. Ауыз толу деген, яғни келген құсықты ауызбен жауып қалу өте қиын болатын болса, онда ол ауыз толған құсық қой іспеді. Бесіншісі, иза қаа балғаман сауаун кана албалғаму қалилан ау касиран. Егер де балғам деген жалпы не қақыр, сондай қақыр құсатын болса, яғни қақыр құсатын болса, және де ол көп болсын немесе аз болсын, дәретті бұзбайды.
келесі алтыншы иза нәмәл мусалли фи солятихи. Намаз оқушы адам намазында тұрып ұйықтайтын болса, сауаун нәмә фи халатил қиями әуіл қуууди. Ол тұрып ұйықтаған болсын, тұрып тұрған жағдайда, тұрған кезде немесе отырған кезде ұйықтаған болсын, бәрібір дәретті бұзбайды. Немесе ау нәмә фи халатир рукуъ вас-суджуд. Немесе руку халінде, немесе сәжде халінде ұйықтаған болса, дәрет бұзбайды. Иза кана аля сифати сунна. Егер де бірақ сол тұрған болсын, отырған болсын, руку сәжде болсын, ол сол жаңағы әрекеттері, іс-қимылдары сүннет сифатына сай болса, яғни пайғамбарымыз бізге қалай жеткізді, сол күйінде болатын болса, мысалы сәждеге барған кезде екі қолы көтерілген күйде жаңағыдай шынтақтары жерге тимей, егер шынтақтардың бәрі жерге тиіп, жерге жабысып ұйықтап жатқан болса, сәжде жатса да сүннеттің бейнесіне, көрінісіне ұқсамаса, онда дәрет бұзады. Міне осындай. Жетінші, иза нәмәл мутавадди. Егер де дәрет алушы ұйықтаса, дәреті бар адам ұйықтаса, ва кана мақаадатуху мутамаккинатун миналь ард. Бірақ жамбасы жерге орныққан болса, яғни жамбасы жерге тиіп тұрса, қозғалмай, онда дәрет бұзылмайды дейді. Иза масса закарахум биядихи. Егер де адам өзінің мүшесін қолымен ұстайтын болса, өзінің ұятты жерін, әуретін қолымен ұстайтын болса, дәрет бұзбайды. Ва иза масса имраатан. Егер де әйел адамды ұстайтын болса, бізде дәрет бұзбайды, біздің ханафи мазхабымызда. Сол шафиғилерде бұзады, иә, білесіздер. Оныншы, иза тамайялан наим дейді. Егер де ұйықтап жатқан адам, мысалы ұйықтап тұрған адам, жаңа айттық қой, отырып ұйықтап жатқан адам, немесе отырып ұйықтаған адам болсын, былай теңселіп ұйықтайтын болса, басын шұлғып, дәрет бұзбайды. Ең басы жаңа айтқандай, жамбасы көтеріліп кетпесе болды. Өйткені пайғамбарымыз дәуіріндегі сахабалар намазды, құптан намазын тоқтатқан кезде бастарын шұлғытып ұйықтап отыратын еді. Отырып алып, бастарын шұлғып ұйықтап отыратын еді. Сол жайында келген хадистер бар. Сондықтан да ол нәрсе дәретті бұзбайды екен. Субханакаллаһумма бихамдик нашһаду ан ла илаха илля ант настағфирука ва натубу илайк.